Neşt Life Sınadı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala veliyil ahada. El fardu samada. Ellezî lem yelide ve lem yulede. Ve lem yekun lehu kufuvan ahada. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'du ve ba'd. İmam Tirmizî'nin Eş-Şemâilül Muhammediyye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tulgalık kasiyetleri adlı kitabı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin gıybadatı cayında. Zeyd ibn Khalid el-Cuhani radıyallahu anhudan jetken hadiste Allah oksidan razı olsun sahaba kisi bulay deb aytadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem menen birge mindet türde tüngü namazda okuyman deb niyet kıldım deydi. Süyde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de tabaldırığında kütüp durdum. Kaşan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda okuydu eken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüngü namazını kureyinşi deb. Sonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tünde turdu da 2 rekat namaz okudu deydi. Jeñil jelpe 2 rekat okudu deydi alğaşkısı. Содан кейін Пайғамбарымыз салсам тағы да 2 рәкат оқыды, бірақтан да ол 2 рәкаты ұзақ болды дейді. Тағы да тұрды да тағы да 2 рәкат оқыды, ол да ұзақ болды дейді. Тағы да тұрды да тағы да 2 рәкат ұзақ оқыды дейді. Сөйтіп Пайғамбарымыз салсам тағы 2 рәкаттан оқыды, бірақ ол сәл жеңілдеу болды. Одан кейін тағы да 2 оқыды, ол да жеңілдеу болды. Одан кейін тағы да 2 болды, тағы да жеңілдеу болды дейді. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям түнде тұрып оқыған 2 рәкат намаздары толық санағында 12 рәкат болған еді дейді. Басқа бір риуаяттарда Абу Салама ибн Абдуррахман радиллаһу анхудан жеткен хадисте бұл кісі бір күні Айша анамыздан келіп, "Ей мұсылмандардың анасы, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айында түнгі намаздары қалай болатын еді?" дейді. Сонда Айша анамыз айтады, "Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айында түнгі намаздарын көбейтпейтін, әдеттегі уақытта қалай намаз оқыса, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям түнгі намаздары солай болатын еді?" дейді. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bıraktan da Ramazan ayında 2 rekatlık namazlarda 4'üden kılıp okuyken edi deydi. 4'üden okuyan namazları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin onun uzaktığı, onun keremettiligini suramak koyunlar. Sonday keremette okuyken edi, sonday uzak okuyken edi deydi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 4 rekattan okuyup olgandan kiyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonunda 3 rekat ötür kılıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazını bitiretin edi deydi. Ayşe anamızdan jetken hadiste bir gün Ayşe anamız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e, "Ya Resulullah, siz kuptandan kiyin ötür namazını okumayı birden jatıp alasız, uyuktap kalmaysız ba? Ya Resulullah, ötür namazını okup almaysız ba?" dese, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap beretin, "Ey Ayşe, menin közlerim uyuktağan, menin jüreğim uyuktamaydı" deyip aytti deydi. Ayşe anamızdan jetken hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tünde turup 11 rekat namaz okuyatın edi deydi. Süydip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ötür namazını okup bolgandan kiyin oñ ıyığına jatıp таң намазын күтетін еді дейді. Басқа бір риуаяттарда Айша анамыздан жеткен хадисте Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям түнде тұрып 9 рәкаттан оқитын еді дейді. Оның 6-уы түнгі намаз және 3-уі өтір намаз болып есептелетін еді. Хузайфа ибн Яман радиллаһу анхудан жеткен хадисте бір күні Хузайфа ибн Яман Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям менен бірге түнгі намазға тұрды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям намаз бастаған кезде Аллаху акбар деді да мына дұғаны оқыды дейді. Аллаху акбару зул малакути вал джабарути вал кибрияи вал азама. Аллахым, сен ұлықтың егесісің, патшалықтың егесісің, тәкаппарлықтың егесісің, я Раббым. Расына сен ұлысың деп Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям түнгі намазын бастады дейді. Сөйтті де Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Бақара сүресін оқыды бірінші рәкатқа. Сөйтті де рукуға кетті. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның рукуғының ұзақтығы соншалықты қиямдағыдай ұзақ тұрды дейді. Қиямда тұрып Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мына дұғаны айтты. Субхана раббиль азим. Ұлы болған Раббым, сен бүкіл жаман сипаттардан, кемістік сипаттардан пәксің. Субхана раббиль азим деп Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям рукуғыда айтты дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның рукуғы қиямындай болды дейді. Рукуғынан тұрды да Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ли раббиль хамд, Раббым саған мақтаулар болсын, саған мақтаулар болсын деп айтты дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сәждеге кетті. Сәждесі қиямдай ұзақ болды дейді. Сәждесінде жатып субхана раббиль аала, ұлы болған я Раббым, сен бүкіл кемістік сипаттардан пәксің деп қиямдағыдай Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тұрды дейді. Екі сәжденің ортасында Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям раббиғфирли, раббиғфирли, Раббым мені кешір, Раббым мені кешір деп айтты дейді. Сол намазында Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Бақара, Әлі Имран, Ниса, Маида, Ан'ам сүрелерін оқыды дейді Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Айша анамыздан жеткен хадисте Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям кейбір уақыттары түнгі намаздарында бір ғана аятпенен бітіретін еді дейді. Бір рәкатта бір ғана аят оқитын еді дейді. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям кейбір уақыттарда намазын ұзақ қылатын, өзі қалағанша кейбір уақыттарда намазын қысқа қылатын еді дейді.
Abdullah ibn Mas'ud'dan jetken hadiste bir günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem menen birge tüngü namazında turdum deydi. Artına gelip tura kaldım deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin namazının uzaktığı sonşalıkta namazda turup ay o şerden tasak bete salayın au, o şerden namazımı toxtata salayın degen jaman oy keldi deydi. Namaz bitkenden keyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulullah mağan jaman oy geldi deydi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Abdullah kanday jaman oy geldi dese Abdullah ibn Mas'ud aytadı ya Resulullah namazdı toxtatıp ketip kalsam ba degen jaman oy geldi deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tasak betsem beken degen jaman oy geldi deydi. Ayşe anamızdan jetken hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kibir vaqtlarda otirip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nafil namazlarını bastaytın edi. Rukuhka az gana 30 nemese 40 ayat kalgan kezde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orundan turup ары қарай тұрып жалғастыратын еді дейді. Сөйтіп рукуға баратын еді. Екінші рәкатта пайғамбарымыз сосын дәл солай жасайтын еді дейді. Яғни айтайын дегеніміз, түнгі намазды адам өз еркінде қалағанша оны ұзартса болады, қалағанша оны қысқартса да болады. Бір аят оқыса да жеткілікті болады. 100 аят оқиым десе де өзінің еркі. Ал жамағатқа, имамдыққа шыққан уақытта жамағаттың жағдайын ойлау керек екен. Мүмкіндігі барынша орта қылу керек және жеңіл қылып жамағатты қинауға дұрыс болмайды екен. Және де тағы да бір ескертетін жағдай, нәпіл намаздарды мұсылман адам отырып оқыса болады. Немесе көліктің үстінде кетіп бара жатып оқыса да болады. Машинада болсын, аттың үстінде кетіп бара жатып қыбла қарап тұрып, нәпіл намаздарын отырып оқыса рұқсат етіледі екен. Ал бірақтан да парыз намаздарды міндетті түрде тұрып оқу керек. Оның отырып оқығандығы жарамайды. Абдулла ибн Шақиқ радиллаһу анһудан жеткен хадисте бір күн Айша анамыздан келіп, я мұсылмандардың әмірі, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның нәпіл намаздар жайында хабар бересіз бе десе, Айша анамыз айтады, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям түнде тұрып ұзақ намаз оқитын еді дейді. Ұзақ тұрып намаз оқитын еді. Кейбір уақыттарда ұзақ рукухте тұратын, ұзақ сәждеде жататын. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осылай ұзақ намаз оқитын еді дейді. Айша анамыздан жеткен хадисте Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өлімі жан тапсыру жақын қалған уақыттарда көбінесе намаздарын түнгі намаздарын, нәпіл намаздарын отырып оқитын еді дейді.